плана на строительство у него нет еще разрешения. А он уже начинает, видите, копать. Теріскей шағын ауданындағы 33-ші және 35-ші үйдің бұл тұрғындары апта басынан бері құрылысшылармен араздасып келеді. Сөздерінше үй маңынан заңсыз дүкен салынып жатыр. Иесі құжаттарын да көрсетіпті. Бірақ түсініксіз тұстары тұрғындардың көңілін күптеткен. Документін бәрін тексетсін деп атын. Бұл 2007 жылы документ алған. 2007 жылдан бастап, не жүрі, өлшіне сұрған бар. 2007 жылдан бастап, қанша біздің ақымызды деді, қанша сотта бар, земельный комитеттің сотта бар. Не жаңа, заңды берілген жерде, заңды берілмеген жерде. Сол үшін біз мына осы жерде документ бәрін тексеріп, үй соғатын даже болса, осы по нормам соқсын. Әр үйдің мына жерге соқсын. Именно тақап соғып жатыр. Енді мына жерді қалай біз өтеміз? Жертөлесі суға толып қала беретін баспананың іргетасы шөгіп, ғимараттың бір жағына жантая бастағаны көз көріп тұр. Іргедегі құрылыс үйдің бұл халін одан әрі мүшкілдетіп жіберуі мүмкін деп қауіптенеді тұрғындар. Сондықтан жауаптылардан араша сұрап, аудан әкімдігіне барған. Арызды қабылдаған жауаптылар тексеріс жұмыстарының басталғанын айтады. Тұрғындар бізге енді ғана арызданып келді. Тексеріс жұмыстарын бастадық. Басты себеп жалға берілген жер бір жақта, ал тұрғындар көрсеткен құрылыстың басқа жақта басталғаны анықталды. Әзірге ештеңе салынбаған. Енді ғана қоршау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондықтан да біз заңсыздықтың алдын аламыз деген ойдамыз. Сөйтсек, теріскейліктер тікке күмәнданбаған екен. Расында да құрылысының жалға берілген жерден емес, басқа жақтан басталғаны белгілі болды. Мұны әкімдікпен жер қатынастары бөлімі де растап отыр. Айта кетейік, құрылыс иесі жерді 2007 жылы жалға алған. Содан бері бос жатқан жердің жалға алу мерзімін олар 2019 жылы бірақ ұзартқан. 19 жылы, жаңа сіз айтқан 2007 жылы берілген жер, неге 19 жылы ғана өтінішінен дейсіз? Ол тағы да айтамын, біз ол артық преимуществосы бар, ол азаматтың преимуществосы бар дегенмен, ол құжаттың мерзімі өткенмен ол имеет право қайтадан өтініштенуге өзінің бұрынғы болған жеріне. Сондықтан мынау заңға сәйкес қаралған жер комиссиясында, комиссия ол коллегиальный орган болып есептелінеді. Осылайша жауаптылар құрылыс жұмыстарының қаншалықты заң аясында жүріп жатқанына тұрғындар шулаған соң ғана назарға алды. Айта кетейік, дәл осы жер қатынастар бөлімін Шымкенттің сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жемқорлық жиі жасалатын мекемелер тізіміне енгізген. Назерке Күбасова, Талғат Әбдінәбиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.